Мемлекет башысының жарлығымен ғалымжан Тельманұлы Қойшыбаев Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, үкімет аппаратының басшысы лауазымына тағайындалды. Ол 2019 жылдан бері премьер-министр кеңсесін басқарып келген. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешев қызметінен босатылды. Бұл лауазымға Зүлфия Сүлейменова келді. Су жаңа министр 1990 жылы дүниеге келген. Президенттік жастар кадрлық резервінің мүшесі. Еңбек жолын 2014 жылы жаһандық саясат және қауіпсіздік орталығының ғылыми қызметкері болып бастаған. Былтырдан бері экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі қызметін атқарып келді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен Асхат Қанатұлы Аймағамбетов оқу-ағарту министрі лауазымынан босатылды. Енді ведомствоны Ғани Бектайұлы Бейсенбаев басқарады. Ол былтыр наурыздан бері осы министрліктің вице-министрі қызметін атқарып келді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев та қызметінен босады. Енді ведомствоны Марат Қарабаев басқарады. Ол 1987 жылы дүниеге келген. 2021 жылдың шілдесінен бері индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі болған. Мемлекет басшысының жарлығымен Асхат Раздықұлы Оралов Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі лауазымына тағайындалды. Ал әділет министрі лауазымына Азамат Есқараев тағайындалды. Ол бұған дейін премьер-министр кеңсесінде заң бөлімінің меңгерушісі болған. Айта кетейік, бұған дейін министрлікті басқарған Қанат Мусин 30 желтоқсанда қызметінен босатылып, конституциялық соттың судьясы лауазымына тағайындалған еді.